Так, тудан бастаймыз ғой. Так, екінші объект мектеп гимназиясы Сайын Шапағатов ауылында мониторинг топ жұмысын жалғастыруда. Қазір мектептің асханасын қараймыз. Қалай тамақтанады? Біз енді білім беру ұйымдарының мына тамақтану сапасына мониторинг жүргізу тобы сіздердің мектептеріңізге, құрметті әріптестер, өздеріңізге белгілі, облыс көлемінде осы білім беру ұйымдарындағы асхананың тамақ беру сапасына мониторинг жүргізу мақсатында осы мониторинг топ құрылған болатын аудандық деңгейде. Құрамында мен енді мектеп директорын құрамымен таныстырып өтейін. Жалпы топ жетекшісі өзім, білім бөлімінің басшысы, мүшелері оқу Нұрбол, қоғам белсендісі, Бердіғұлов Сұлтанғали, кәсіпкерлік палатасының құтқару филиалының бас маманы, Әкімжанов Данияр, адалдық алаңы жобасының жетекшісі, Байбатырова Айнагүл, аудандық мәслихат депутаты, Фазылова Айнұр, Ақшүкір мектеп лицейінің қамқоршылық кеңесінің мүшесі, ата ана, Әмірхан Маржан, Айдаров атындағы мектеп лицейінің ата анасы. Топтың миссиясы осы мына бюджетте бөлінген қаражатты кәсіпкер тиімді пайдаланып отыр ма, жалпы тамақтану сапасы қандай мектептерде, міне осы мақсатта құрылған топ. Бұнда біз осы мектептің жалпы асхананың, оның ішінде санитарлық эпидемиологиялық қорытынды бойынша талаптарға сәйкес келу керек, қандай қорытынды болуы тиіс, ас блогы қызметкерлерінің жеке гигиенасына қойылатын талаптар, асхана ыдыстарына қойылатын талаптар, тамақ өнімдеріне қабылдауға қойылатын талаптар, қойма үй жайларына қойылатын талаптар, перспективалық мәзірге қойылатын талаптар, күнделікті мәзірге қойылатын талаптар, және мектептің асханасына тыйым салған өнімдер бар ма, осыларға біз қазір мониторинг жүргізу мақсатында Сайын мектеп гимназиясына келіп отырмыз. Барлықтарыңызға сәттілік. Рахмет. Иә, ұсыныс пікірлеріңіз болса, түгел айтасыздар. Сіздің Рахмет. Қуаныштымын комиссия құрамымен танысқаныма. Істерімізге сәттілік тілеймін. Күнде бола ма, болмай ма арасында? Так, мынау ас мәзірі бүгінгі. Так, бүгінгі не бар? Екі апталық. Сүтті күріш, какао, сармай, нан. Бірінші мектептен шығып, екінші мектепке келдік. Соның арасында балалар тамақ ішіп кеткен. Ас мәзірін қазір сұратып жатырмыз. Қараймыз. Бүгінгі пробныйдікі. Мына нені, первый не, бірінші класстікі, мына кешегіден 3 күн сақтаймыз ғой. Иә, иә. Кешегі бүгінгі ма? Кеше ғой, иә. Кеше, кеше. Проба сақтауды қатырамыз енді 3 күн, 3 күн, 3 тәулікке істейміз. Саламатсыздар ма? А, не ма, ыдыстар. Не, бір қарап шығамыз ғой. Ана бір мектептерде сынған ыдыстар шығып жатыр да. Сразу шығарып тастайды. Өздері үшін шығарып тастайды. Сразу. Все, бастай берейік. Жүре не қоймаңыз. Үшінші күн, бесінші күн. Үшінші күн қазір қосай завод келеді. Мынау енді ағаш айтса ғой. Енді бұл мектеп Мына пайдаланасыз ба? Пайдаланамыз, бірақ енді біздер біз основной фарш не аламыз, Пазниковпен договорымыз бар, готовый аламыз. Жаңа осы істеп қалған ғой, бұны пайдаланбаймыз, мынау жасамайды қазір данный, міне, мынау, міне, біз мынандай фарш пайда істейміз. Готовый фарш сатып аласыз. Иә, Пазниковтың кәдімгі срогымен готовый фарш. Дайындалған күні 6-айға дейін ғой. Бәрін бір жерден аласыңдар ма? Дәл осындай фарш, дәл осындай ана Е, мектепте. бәрін Пазниковтан, договорымыз бар, Пазников, ет, бәрін содан аламыз. Сертификаты бәрі. Мына холодильник бұзылып тұр ма, не? Ол ана есік шығып кеткен ғой. А, Несі- жасап тұр да? Бірақ ол морозильник емес, просто тек қоятын жер болмасын деп. Не. Өзі қазір өзі айтып береміз. Сроктар бәрі. Бәрі срок нормально. Іште администратор срогымен бәрін қабылдап алады. Желтоқсан айына дейін. Мына дезраствор. Жоқ, овощной цехымыз ғой. А мыналар ішінде? Жоқ, мыналар ішінде. Жасайды ғой, бірақ пайдаланбаймыз да. А, иә. Овощной неміз ғой. А, иә. Ақылы, ақысыз деп Иә, бәрі. Екеуі екі бөлек тұрады. Иә, иә. А, все, все, все. Анау ақысыз. Хорошо. Мынау қайсысы? Сақталатын жер ма? Мына жасап тұр ғой да? Иә, жасайды. Сита несіне қосқан кезде жасайды. Фортифицированный, кәдімгі Дәулеттің ұны пайдаланамыз. Ай, қандай Жоқ. Мына жерде ана неден мына қалай жұмыс істейміз? Майларды ұмытпай, мына майларын салмай пісіреміз. Шығарайын ба? Хорошо. Түсінікті. Документтарды шығарамыз ба? Иә, иә.